Сәлем достар! Сіздермен бірге Диана. Бұл ағылшын тілі сабағы бастапқы деңгей 7-ші сабақ. Бүгін біз present simple'ды жалғастырамыз, сонымен қоса жаңа сөздер үйреніп, сөздік қорымызды кеңейтетін боламыз. Өткен сабақта біз 4 етістік үйрендік, яғни like, love, live, speak. Бүгін біз тағы бірнеше етістік үйренеміз. Ең бірінші want. Want қалаймын деген мағынаны білдіреді. Мен шайды қалаймын дейік. I want tea. Және де tea деген шай деген мағынаны білдіреді. Және де ағылшын тілінде сұйық заттармен, мысалы су, сүт, шай, сок, ешқандай артикль қажет емес. I want tea. Ол шай қалайды. She wants tea. Біз шай қалаймыз. We want tea. Олар шай қалайды. They want tea. Ал болымсыз түрде I don't want tea. She doesn't want tea. Сұрақ қойғанда Do you want tea? Does she want tea? Және де егер біз мен шай ішкім келіп тұр десек I want to drink tea. Және де назар аударыңыздар, drink деген бізде етістік. Ағылшын тілінде егер екі етістік қатарынан келетін болса, онда бізге міндетті түрде to preposition керек. Яғни to көмекші сөзі. I want to drink. I want to eat. Eat деген жеу деген мағынаны білдіреді. Енді ол балмұздақ жегісі келіп тұр дейік. She wants to eat ice cream. Және де осы S жұрнағы тек қана бірінші етістікке ғана жалғанады, екінші етістікке жалғанбайды. She wants to eat ice cream. Олар балмұздақ жегісі келіп тұр. They want to eat ice cream. Ол балмұздақ жегісі келіп тұрған жоқ. She doesn't want to eat ice cream. Ал сұрақ қойғанда Does she want to eat ice cream? Келесі етістік біз study дегенді алайық. Study яғни оқу деген мағынаны білдіреді. Маған ағылшын тілін оқыған ұнайды. I like to study English. I like to study English. Және де бізде like деген етістік, study деген етістік, сондықтан міндетті түрде to preposition керек. Оған ағылшын оқыған ұнайды. She likes to study English. Бізге ағылшын тілін оқыған ұнайды. We like to study English. Сұрақ қойғанда оған ағылшын тілін оқыған ұнайды ма? Does she like to study English? Оған ағылшын тілін оқыған ұнамайды десек, she doesn't like to study English. Келесі біз read етістігін алайық. Read дегеніміз оқу деген мағынаны білдіреді. Маған кітаптар оқыған ұнайды. I like to read books. Books, яғни book деген жекеше түрі, books көпше түрі. Сондықтан ешқандай артикль көпше түрімен бізге керек емес. Бізге кітап оқыған ұнайды, кітаптар оқыған ұнайды. We like to read books. Оларға кітап оқыған ұнайды ма? Do they like to read books? Оларға кітап оқыған ұнамайды. They don't like to read books. Сен ағылшынша сөйлейсің бе? Do you speak English? Және де достар, егер сіз жауап бергенде yes деп жауап беруіңізге болады, немесе yes, I do деп жауап беруіңізге болады. Және де сіз do мен сұрақ қойып тұрмыз ғой, сондықтан жауап бергенде де yes, I do деп жауап бере аласыз. Do you like кешіріңіздер, do you speak English? Жауап бергенде yes, I do. Does she speak English? Yes, she does. Ал тағы бір етістік алайық, ол ағылшын тілінде кеңінен қолданатын етістіктің бірі have. Яғни болу, бар деген мағынаны білдіреді. Бар болу. Мысалы, менде мысық бар. Мен бар мысық. I have a cat. Cat деген мысық, және де бір мысық, a cat. I have a cat. Және де осы have етістігі he, she, it болатын болса, оның формасы has-ға ауысады. Мысалы, ода мысық бар деп, онда мысық бар. She
has a cat. Менде кітап бар. I have a book. Бізде кітап бар. We have a book. Менде сіңлі бар. I have a sister. Онда сіңлі бар. She has a sister. Бізде, жоқ бізде емес, менің досым бар дейік. I have friends. Яғни friends дегеніміз дос, ал friends эш жұрнағы достар. I have friends. Және де мен сіздерге айтуға ұмытып кетіппін ғой, егер етістік осы әріптерден аяқталса, онда сіз эш жұрнағын ғана емес, es жұрнағын жалғайсыз. Мысалы watch, watches және тағы да басқалары. I have a dog. Яғни менің итім бар, dog. Сұрақ қойғанда, do you have a dog? Сенде ит бар ма? She has a cat. Does she have a cat? Және де сіздер does бен сұрақ қойғанда, мына has бізде have-қа ауысады. Does she have? Does she have? Does he have? Және де болымсыз түрдегі оның мысығы жоқ дейік. She doesn't have a cat. He doesn't have a book. Ал енді біз to be етістігімен осы етістіктерді салыстырып көрейік. Мысалы, to be етістігінде ол дәрігер дейік. She is a doctor. Болымсыз түрі қалай болады? She isn't a doctor. Және де сұрақ қойғанда, is she a doctor? Бұл жерде to be етістігі арқылы жасалынып тұр ғой, яғни is. Сондықтан біз сұрақты да is бен қоямыз. Ал мысалы, she likes ice cream. Оған балмұздақ ұнайды. Болымсыз түрі she doesn't like ice cream. Сұрақ қойғанда, does she like ice cream? My brother is 25 years old. Болымсыз түрі my brother isn't 25 years old. Сұрақ қойғанда, is my brother 25 years old? Мысалы, енді you want to play football. Play дегеніміз ойнау, football. Сенің футбол ойнаған келіп тұр. Сұрақ қойғанда, do you want to play football? Және де болымсыз түрде, you don't want to play football. Достар, сіздерге түсінікті деп ойлаймын. Яғни, бізде мағыналы етістік болса, he, she, it болатын болса, s жалғаймыз. Болымсыз түрде don't, doesn't, сұрақ қойғанда do немесе does бен қоямыз. Және де екі етістік қатарынан тұрса, біз міндетті түрде to prepositionын қолданамыз. Мысалы, I want to play, I want to eat, I want to drink, I like to study, I like to play, және тағы да басқалары. Ал енді әдеттегідей тест жұмысын орындайық. Қазір экранның алдында тест шығады, кейін 3 секундтан кейін дұрыс жауабы шығады. 1, 2, 3. Бірінші сізге сұрақ қойып тұр, және де сіз оған жауап беру керексіз. Do you like to eat ice cream? Яғни, сен балмұздақты ұнатасың ба? Балмұздақ жегенді ұнатасың ба? Және жауап бергенде сіз жай ғана yes, I do деп жауап бересіз. Немесе yes, I like to eat ice cream деп жауап беруіңізге де болады. Келесі сіз ағылшын тіліне аудару керексіз. Сенің ағаң бар ма? Do you have a brother? Үшіншісінде сіз жақшадағы сөзді дұрыс формасына қою керексіз. Яғни, he, she, it болатын болса, біз етістікке s жұрнағын жалғаймыз. Демек, she wants to play volleyball. Төртіншісінде like сөзі сол формасында қала береді. Өйткені he, she, it болса s жалғаймыз, қалған сәттерде инфинитив түрінде қалады. They like to study English. Достар, бүгінге осы. Егер сізге видео ұнаған болса, міндетті түрде лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар. Келесі сабақта кездескенше, бай-бай!